ең үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Жамбыл Зинолда. Бүгін көлік құралдары жайлы. Олар жылдам, қауіпсіз әрі автономды. Үйреншікті таксимен қатынап жүрміз ғой, бірақ күндердің бір күнінде көлік емес дрон келіп тұрмасын. Бұйыртса оған да жетерміз. Қытайдың дрон өндіруші Эхан компаниясы атынан бейнеролик жарияланды. Мұнда көптен күткен Эхан 184 ұшу аппараты бейнеленген. Өткен жылы Дубайдағы технологиялық көрмелердің бірінде айтылды. Әмірліктер билігімен Эхан серіктестік орнатыпты. Жобаның мақсаты дрондар паркінен тұратын такси қызметін құру. Эхан 184 квадрокоптер электрлі батарея арқылы ұшады. 100 келілік адамды көтеруге қауқарлы. Ұшу уақыты 25 минут, жылдамдығы 100 шақырым сағат. Қолда бар мәлімет бойынша бір дронның бағасы 200 мың мен 300 мың ақыш доллары шамасында. Неміс автоконцерні бірер жылдың ішінде қарқынын үдетпекші, 0-ден 5-ке дейін. Біздің айтпағымыз жылдамдығы емес, көлік құралының өзін-өзі басқару деңгейі. Немістің Унтершлайсхайм қаласында көлік құрастырушылардың бірі сынақ жүргізу орталығын ашты. Міне осы жерде өзін-өзі басқаратын болашақтың көлігі дүниеге келуі тиіс. Автономды жеңіл көліктер 2021 жылы сатыла бастайды. Көлікті құрастыру процесін жеделдету үшін осы орталық құрылды. Кампустың аумағы 23 000 шаршы метр. Бір уақытта 1800 адам жұмыс істей алады. Орталықтың ашылу салтанатында компания өкілдері мақсат міндеттеріне тоқталды. Айтуларынша, автономдылықтың 5-ші деңгейін бағындыру керек. Нөл көлікті адам жүргізетіндігін білдіреді. Осы сәтте 2-ші деңгейлі көлік жасалды. Яғни оның жүргізушіге көмек беретін бір қатар ақылды жүйесі бар деген сөз. Біздің көздегеніміз 5-ші деңгей. Бұл ең жоғарғы көрсеткіш. Алдымен қалааралық жолмен қатынайтын көлік жасаймыз. Біртіндеп ол қала ішімен жүре бастайды. Соңында адамның қатысуынсыз жүріп тұратын көлік жасау ойымыз бар. Өнер табыстар орталығын ашу барысында жеңіл автономды көліктердің бірі көрсетілді. Жүргізушінің орны бос, ал панельдегі руль өздігінен бұрылады. Жолаушы өз шаруасымен айналысып отыр. Қауіпсіздік белдігі тағылған соң ғана көлік оталады. Көліктер өздігінен үйренеді. Кембридж университеті жанынан құрылған Wave стартапы мамандардың айтуынша, автономды көлік құралдарында қолданылатын заманауи технологиялардың кем-кетігі бар. Бағдарлама тек GPS сияқты бірқатар датчиктен келетін ақпарға сүйенеді. Ол дұрыс емес. Айтуларынша, көлік өздігінен жүріп үйренген абзал. Wave компаниясының өнертабысы қала көшелерінде сынақтан өткізіліп жатыр. Бағдарлама Renault жағын көлігіне орнатылған. Алғашқы нәтижелер айтарлықтай. Бір қарағанда өздігінен жүретін басқа көліктерден еш ерекшелігі жоқ. Барынша қауіпсіз және ақылды көлік құрастырмақ ойымыз бар. Және жоспарды жүзеге асыруда көліктің өзі бізге көмектесуі тиіс. Рено төбесіне камера орнатылды. Одан алынған мәліметті жасанды зияткерлік өңдеп өзіндік алгоритм жасайды. Бұл күрделі процесс. Бағдарлама авторлардың айтуынша, көлік өздігінен жүріп үйрену үшін бастапқыда қандай да бір тапсырмалар беріледі. Бұл алғашқы кезеңде қауіпті болуы мүмкін. Бірақ сол тапсырма бірнеше рет орындалған соң ол жадыда жатталып қалады. Көлік біртінде осылайша жолда жүру қабілетін жақсарта береді. Енді өздігінен жүретін мотоцикл жайлы. Жүргізушісіз көлікке қатысты ақпар көп. Көзіміз көрмесе де құлағымыз үйренді. Ал мотоциклге қатысты не бар? BMW компаниясы осы олқылықтың орнын толтырды. Мотоциклдің үстінде отырған адам көрінбейді, байк өздігінен жүреді. Неміс өндірушісінің BMW Motorrad бөлімшесі автономды мотоцикл жасаумен айналысады. Бұл R1200GS аталатын нұсқа. Стефан Ганс бастаған инженерлер тобының мақтанышы. Екі доңғалақты көлік өздігінен оталып жүріп тұрады. Адамның қажеті жоқ. Технология коммерциялық мақсатта қолданылады деген ақпар бар. Болашақта осы жүйемен жабдықталған BMW мотоциклдері көптеп құрастырылады. Олар мотоспортты сүйер қауымға арналып отыр. Өйткені қауіпті жол телімдерін алдын ала біліп отыратын жүйемен жабдықталған. Жүргізушінің шамасы келмей жатса, өздігінен жүріске өзгеріс енгізеді. Толыққанды автономды мотоцикл шығару керек деген мақсат жоқ. Егер оның үстінде отырған адамның көңілінен шығатын жағдай жасай алсақ, жеңгеніміз.